Сәлем, достар! Бұл шығарылым жас өспірім және үлкен өмірге енді аяқ басқан адамдар үшін өте маңызды. Олы сөзде ұят жоқ. Сондықтан да кейбір жыныстық маңызды нәрселерді біле жүрген абзал. Дайын болсаңыздар, мұқият тыңдаңыздар. Тәктікке қатысты күлкілі аңыздар мен қажетсіз дәстүрлер көп болғандықтан шынайы ақпаратқа жету оңай емес. Қоғамда қыз абыройына қатысты ақылға қонымсыз көп деген аңыздар да айтылып жүр. Соған орай, Қызық ТВ арнасы тәктік туралы ақылға қонымсыз 12 аңызды назарларыңызға ұсынады. Жоқ, тәктік тек қана қыздарда ғана болмайды. Шын мәнінде, адамдар әлі нені тәктік деп қарау керектігін шешіп алмаған соң, бұл сөзді әркім әр қалай түсінеді. Жалпы мағынада, тәктік бұл адамның әлі жыныстық қатынасқа түспеген күйі. Бұл екі жыныста да болады. Айта кетейік, секс тек вагиналды ғана болмайды. Сондықтан, вагиналды емес дене жақындығының бәрі секс. Ал әйелдердің пәктігі деп аталатын бұл нәрсе, бұл қыз абыройы, ғылыми тілде қыздық перде. Қыздық перде шырышты қабықтардан құрылған қатпар. Ол қынапқа кіру жолында, яғни қыздың ішкі және сыртқы жыныстық мүшесінің арасында тұрады. Біреудің қыздық пердесі тығыз және үлкен болады. Біреуінікі байқалмайды. Перде әр түрлі болуы мүмкін. Қабыршақтың қынапты толық жабуы сирек кездеседі. Бірақ бұл хирургиялық емдеуді қажет ететін патология. Қыздық перденің не үшін керек екенін ешкім білмейді. Қабыршақ әйелдің микрофлорасын жыныстық түрде жетілгенге дейін қорғайды деген гипотеза бар. Айта кетейік, қыздық ешқайда жоғалып кетпейді және жыныстық қатынастан кейін бірден ерімейді. Себебі қалдықтар жыныстық белсенділіктің басталуынан кейін шырышты қабатта қалады, бірақ әйелдер бұл қабаттың бар екенін байқамайды. Жоқ, спортпен жаттығу кезінде қыздық өздігінен түспейді. Өйткені спорт бұл спорт, ал секс ол секс. Кейбір спорт түрлері қыздық перденің созылуына ықпал етуі мүмкін. Сондықтан алғашқы жыныстық қатынаста жағымсыз сезім немесе қан болмайды. Бірақ бұл тек қана анатомиялық ерекшелік. Сонымен қатар, егер қыз айталық гимнастика немесе атқа мініп жүрумен көп айналысса, ол алғашқы секс кезінде жағымсыз сезімдерді сезбейді дегенге ешкім кепілдік бермейді. Жоқ, еркектерде ондай ештеңе жоқ. Ер адамның бұрында жыныстық қатынаста болғанын тек сөзіне сүйене отырып қана анықтауға болады. Бұл да ойдан шығарылған аңыз. Қыздық перде контрацептивті құрал емес, және сіздің қанша рет жыныстық қатынасқа түскеніңіз маңызды емес. Бала көтеру жыныстық қатынасқа түскенге емес, ұрық жасушасының және сперматозоидтың пісіп жетілуіне байланысты. Егер сіз балалы болуды жоспарламасаңыз, жыныстық барысында сақтануға тиіссіз. Төсек қатынасы біреуге шынымен де әсер еткен шығар, бірақ ол міндетті емес. Бәрі де бірінші рет болады, соның ішінде секс. Әрине, егер төсек қатынасы травматикалық болса, онда ол бүкіл жан дүниесіне жағымсыз әсер етуі мүмкін. Егер ешқандай да жарақаттар мен қиындықтар болмаса, онда төсек қатынасына түскен алғашқы түнде қуанышпен еске алуға болады. Немесе ол адам ойлауға тұрарлық болмаса, мүлдем еске түсірудің қажеті жоқ. Барлық кезде емес. Өздеріңіз білетіндей, әйелдерде қыздық перде бар. Бұл қабыршақ созылмалы болса,
ал егер оны қатты созып жіберсе, онда қыздық перде жыртылып кетеді. Сондай-ақ, ауырсыну қабыршақтың құрылымына және ауырсынуды жеке қабылдауына, сонымен бірге жыныстық қатынасқа жалпы дайындығына байланысты болады. Ал ауырсынуды азайтуға қозу мен майланудың жеткілікті мөлшері көмектеседі. Алғашқы жыныстық қатынастан кейін бәрінде қан кету болмайды. Бұл қабықшаның құрылымына, оның серпімділігіне және майлануы мен қозуына байланысты. Мүмкін қан тіпті байқалмайтындай аз болады. Керісінше, қатты қан кету жақсы емес. Егер ол 24 сағат ішінде тоқтамаса, дәрігерге жүгіну керек. Әріптестердің біреуінің пәк болуы контрацепцияны қолдану қажеттілігіне байланысты емес. Мүше қап бұл дұрыс пайдаланылған жағдайда қолжетімді және сенімді құрал. Тіпті екі серіктес те бұрын жыныстық қатынасқа түспеген болса да оны қолдану артық етпейді. Қыз пәк болса да оған гинекологқа баруға болады. Егер шағымдар болса, дәрігерге міндетті түрде баруыңыз керек. Онда дәрігер арнайы құралдармен тексереді және ештеңеге зиян келтірмейді. Қыздық периде аурудан қорғау кепілі емес. Әрине, жыныстық жолмен берілетін аурулар пайда болмайды. Бірақ жыныстық қатынастармен байланысты емес гинекологиялық проблемалар өте көп. Олар қарапайым улу немесе ауыртып келетін етеккір болмаса, ішкі ағзада ісіктің пайда болуы секілді аурулар болуы мүмкін. Тіпті ешқандай шағымдар болмаса да, етеккір келе бастағаннан кейін жүйелі тексеруге бару керек. Және жыныстық белсенділікті бастамас бұрын контрацепция туралы кеңес алған жақсы болар еді. Көптеген жағдайларда қыздық периде тампон қолдануға болмайтындай қынаптың үстін соншалықты жауып тұрмайды. Етеккір үшін гигиеналық құралдарды кішігірім мөлшерде алуға болады. Егер күмәндансаңыз, гинекологқа барып тампондар туралы сұрақты анықтауға болады. Бірақ тампон қолдану қыздық передені созып жіберуі мүмкін. Сондықтан бірінші жыныстық қатынас кезінде қатты ауырсыну болмауы да мүмкін. Көбісі төсек қатынасына түскеннен кейін жүріс өзгереді және көздің жанары жоғалады, немесе көзде арнайы жарық пайда болады деп айтып жатады. Егер адам ғашық болса және бір уақытта жыныстық қатынасқа түсе бастаса, оның сырт келбеті жүрісіне дейін өзгеруі мүмкін. Бұл жыныстық қатынасқа байланысты емес, жалпы адамның эмоционалдық жағдайына байланысты болады. Ал сыртынан қарап біреудің пәк немесе қыздығынан айырылған қыз екенін анықтау мүмкін емес. Тек қана болжауға болады. Бұл ешқандай негізі жоқ жалпы пікір. Жас пен пәктік тек жыныстық өмірдің ерте басталуы, денсаулыққа кері әсерін тигізетін кезде ғана бір-бірімен байланысты. Ал қалған жағдайда әркім жыныстық қатынасқа қашан түсетінін өзі шешеді. Егер оған пәк болып жүрген ұнаса, онда ол қыздық пердесін алдыруға дайын екендігін шешкенше пәк болып жүре береді. Гименопластика – қарапайым ғана операция. Оны кез келген дәрігер жасап бере алады. Пәктікті қалпына келдіруді ғылыми тілде гименопластика дейді. Дәрігердің алдына барғанда қызық жасатқым келеді деген ыңғайсыз сөздің орнына солай дей салған оңай сияқты. Ендеше осы операцияның кейбір қырсыры туралы осы шығарылымда айта кетсек. Гименопластиканың екі түрі бар: қысқа мерзімді және ұзақ мерзімді. Ұзақ мерзім дегені қыздық пердені толықтай қалпына келдіру. Бұл жағдайда алғашқы жыныстық қатынасқа дейін қыз болып қала бересіз.
Бірақ операциядан кейінгі 2-4 апта аралығында жыныстық қатынасқа баруға болмайды. Дәрігерлердің айтуынша, мұндай әдіске көбіне зорлық құрбандары жүгінеді. Оларға мұндай операция қажет екенін психологтарда бір ауыздан растайды. Зорланған бір қызға мен осындай операцияға жатуды ұсындым, өйткені ол өзін бұзылған және ластанғанмын деп сезінді. Гименопластика оған шынымен де көмектесті, дейді психолог Анна Сидорчук. Ал қысқа мерзімді гименопластика 7 және 10 күнге ғана жарамды. Мұны әнеміне күйеуге шыққалы тұрған қыздар таңдайды. Бірақ қыздық перидені қалпына келтірмес бұрын толық тексеруден өту керек. Өйткені қыздан жыныстық аурулар жұғып жатса, күдік туады. Алматыдағы клиникаларда көбінесе қысқа мерзімді гименопластика жасайды. Өйткені ұзақ мерзімдісін жасау үшін стационарлық жағдай қажет. Әрі оны наркозбен жасайды. Ал қысқа мерзімдісі тым қарапайым, әрі қауіпсіз операция екен. Алматыда мұндай қызмет 30 000 теңгеден басталады екен. Клиниканың түріне қарай ары кетсе 40 000-нан аспайды. Акушер-гинеколог, медицина ғылымдарының кандидаты, жоғары дәрежелі дәрігер Шолпан Сармолдаеваның айтуынша, гименопластика шыныменде өте оңай операция. Оны кез келген дәрігер жасап бере алады. Сол себепті қыздықты қалпына келдіру үшін Алматы мен Астанаға барудың да қажеті жоқ. Тек өз дәрігеріңізбен сөйлесіп көріңіз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.